Сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер, жазылушылар. Осы видеода мен жылдам ақшаның, яғни быстрый деңгейдің плюсын, минусын айтып кетемін. Көбісі жылдам ақшаны жаман жақтан қарайды. Әрине, ол да дұрыс болар. Моментальный ақша, жылдам ақша аты айтып тұр. Жылдам ол адамның көптеген проблемаларын тез шешеді. Мысалы, 10 мың, 8 мыңның дәрісі керек болып қалды. Кімнен сұрайсыз? Туысқандардан сұрау, ұят, біртүрлі ойлайды. Достардан сұрау, тағды ұят. Андай болады бар, бар адамдар. Жоқ дейді ғой, кәдімгі жүрегіңе тиеді. Ұялмаймын, ақшасы бар. Жоқ деп отыр. Біреулер бар, біреуге көмек көрсеттің, а ол саған жауап ретінде көмек күтесіз, ол жоқ дейді. Мүмкін ода жоқ болар, бірақ барларда жоқ деуі мүмкін, сонда жүрегіңе тиіп кетеді. Осы жылдам ақшаның үлкен плюсы, ешкімге жаманатты болмайсыз, ешкім сізді өсек айтпайды, анау қиын жағдайда жүр екен ғой деп. Жылдам ақша осы жерде сізді кәдімгі үлкен плюс құтқарып қалады, ат айтып тұр. Былай айтқанда ешкімге жаманатты болмайсыз ғой. Екінші, кредит историяны жақсы қыласыз. Біздің Қазақстанда Первый кредитный бюро деген компания бар. Мен өзім кәдімгі ЭЦП арқылы қарадым. ЭЦП дейтін білесіздер ғой, подпись электронный. Қолтаңба. Соның ішінде барлығы бар екен. Мен быстрый деңгейде жаман аламын, осының әлі күнге дейін аламын. Енді моментально керек болып қалады, енді маған да мен де пендемін ғой. Сонда менің алған бүкіл ақшаларым соның ішінде тұр. Екінші плюс, неге айтып отырмын мен осыны? Сіз кредитный историяңызды жақсы қыласыз. Сізге көп банктер охотно береді, яғни бергісі келіп тұрады. Көп банктер сізге жұмсамайды, жарты сағат одобрение күтіп, сізге 5 минутта одобрение береді. Себебі сіздің кредитный историяңыз күшті, сіз алып жауып тастайсыз, алып жауып тастайсыз, алып жауып тастайсыз. Үлкен плюсы сол, кредитный историяны мықты қыласыз. Үшінші үлкен плюсы, жылдам ақша тек қана бір ғана құжат сұрайды. Ол удостоверение личности, тек қана бір ғана паспорт болды. Ал банктер білесіздер ғой, сіздің доходыңызды қарайды, болмайтын сұрақтар қояды. Одан қалса уақыт кетеді, таксиге жол кетеді, бензинге жол кетеді, маршрутқа жол кетеді, оның бәрі уақыт. Ал жылдам ақшада сіз моментально ақша аласыз, тек қана бір ғана құжатпен. Алдыңға цифрасын жазасыз, кейбіреуі ин сұрайды, сөйтіп бір ғана құжат керек болады. Жүрмейсіз РН жинап, СИК жинап, доходы қандай, пенсионкының документін көрсетіп, қайда жұмыс жасайсыз, тіпті бастықтың нөмірін сұрап кететін банктер бар. Енді минусында айтып кетейін, себебі плюс болғанмен әр жерде минусы да болады. Өздеріңіз білесіздер, оны айтпай-ақ қояйын. Жылдам ақша банктерге қарағанда проценті бешеный. Просто бешеный. Кешір қойыңыздар, орысша қоссаң. Бірақ та барлық жылдам ақша компаниялары проценттері бешеный емес. Соның ішінде Moneyman ондай емес. Ол Moneyman-ды видеоның астында сілтемеге өтіп сіз ақша аласыз. Егер сіз 30 күнде ақша алсаңыз, сізге бірінші ақшаны процентсіз береді. Жақсы, иә? Және проценттер өте төмен. Таңғаласыз. Мынандай да компания бар ма? Халықты ойлайтын компания бар ма не деп. Екінші үлкен минус, сіз егер жылдам ақшаны төлей алмасаңыз, сіздің кредитный историяңыз бүлінеді. Яғни рейтингіңіз сізде түседі, балыңыз төменге қарата. Соғанда мән беру керек. Айтпақшы, сол Moneyman-ды сіз осы видеоның астында сілтемеде таба аласыз. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш. Мен сіздерге плюс пен минусын айттым.